Обыл сәкімі нұрлан ноғаев жұмыс сапарымен қарағи ауданындағы құрық кентіне барып аксонмед 16 орталығы және жастар ресурстық орталығының жұмысымен танысты бүгінде аудан жастары жарты ғасырға жуық уақыт болған орталықта отыр ескі жөндеу көрмеген ғимаратқа жағдай қарастырылмаған жастардың жиналатын жерін көрген аймақ басшысы жауаптыларға жөнде жұмыстарын ұйымдастыруды тапсырды айта кетейік былтыр өскелең ұрпақ бастамаларын қолдауға 125 миллион теңге бөлінген биыл да миллион теңге қарастырылып өңірдегі мемлекеттік жастар саясатын дамытуға бағытталып отыр оған қоса маңғыстау мүмкіндіктер мекені тұжырымдамасы әзірленді жоба аясында жастарға әлеуметтік кәсіпкерлік мақсатта қайтарымсыз гранттар беріледі өңірдегі жастардың ең негізгі әлеуметтік мәселелері жұмыссыздық тұрғын үймен қамту ә, жастар ресурстық орталықтарының басын нығайту және жастарға арнаған әлеуметтік бағдарламалар мен жобаларды қаржыландыру мәселесі жастар кәсіпкерлігін дамыту сонымен қатар нит санатындағы жастармен жұмыс бойынша кешенді жұмыс іс жоспары бекітілді тұжырымдаманың негізгі идеясы ол жастар үшін мынау маңғыстау мүмкіндіктер нағыз мекені болу керек тұжырымдама аясында шетелдік т ұйымдастыру сонымен қатар кәсіпкерлікке және әлеуметтік бастамаларға қолдау көрсету мақсатында шағын гранттар бөлу тұрғын үй бағдарламасын қабылдау Обыл сәкімі жастармен кезесуден соң екі жыл бұрын ашылған аксонмет, 16 орталығының қызметімен танысты мұнда күрделі операциялардан кейін және жүйке жүйесі бел омыртқа аурулары тірек қимыл аппараттары бұзылған науқастар келіп тегін 16 қызметін ала алады оңалту орталығы 200 ге жуық науқасты қабылдауға қауқарлы қазір елу адам ем алып жатыр